Қайырлы күн, қадірлі көрермен және әріптестер. Жамбыл облысының өңірлік коммуникациялар қызметі тікелей эфирде өз жұмысын бастайды. Добрый день, уважаемые зрители и коллеги. Региональная служба коммуникации Жамбылской области начинает свою работу в прямом эфире. Баспасөз конференциясының тақырыбы интернет алаяқтық фактілері бойынша. Облысымыздың бас медиаланының құрметті спикермен таныстырып өтейін. Жамбыл облысы полиция департаменті криминалдық полиция басқармасының аса маңызды істер жөніндегі аға жедел уәкілі Әлжанов Шоқан Берікұлы. Құрметті Шоқан Берікұлы, алаңымызға қош келдіңіз. Сөз күн өзіңізде. Мархабат. Саламатсыздар ма, құрметті қонақтар, құрметті Жамбыл тұрғындары мен қонақтары. Қазір таңда бізде интернет алаяқтықтың күніге күрт өсуде. Яғни біздің өзіміздің елбасымыз алдына 3 мақсат қойған. Оның бірі интернет алаяқтықпен күрес, синтетикалық нашақорлықпен күрес және зорлық-зомбылық бойынша. Қазір таңда бізде Жамбыл облысында 2024 жылдың 13 мамырына қалыптасқан жағдайға сәйкес жалпы алаяқтың саны 15,9%-ға өсуде. Яғни былтыр 13 мамырға дейін 353 қылмыстық іс тіркелсе, биылғы таңда 297 қылмыстық тіркелген. Сонымен қатар қылмыстың барлық түрлерінің құрылымында алаяқтықтың үлесі 20% болып табылады. 20-5% болып табылады. Яғни қылмыс құрамы 100% болса, оның 20-5%-ы алаяқтық болып табылады. Сол алаяқтардың, мысалы 297 алаяқ тіркелген алаяқтардың ішінде 66-сы ол интернет жүйесімен жасалған интернет алаяқтық болып табылады. Бұлардың басым бөлігі біздер қазір таңда Тараз қаласы аумағында және басқа да аудандық өңірлік ауылдарда орын алуда. Егер де интернет алаяқтың жасалу тәсілдеріне тоқталатын болсақ, ең бірінші қазір таңда бізде ең көп тарап жатқан түрлерінің бірі ол банк қызметкерлері, құқық қорғау қызметкерлері және биылғы жылдан бастап ұялы байланыс оператор қызметкерлері ретінде қоңырау шалып, біздің халқымызды, тұрғындарды алаяқтың құрбанына түсіріп жатыр. Ол екіншіден түрі тарап жатқан, бұлармен қазір аяқ жағында тоқталып қайтам, қан түрлерінің қалай жасалу тәсілдері, олардан қалай сақтану туралы ережелерімен сіздерге ескертемін. Екіншіден бұл инвестиция және ақша көбейту, яғни күмәнді жобаларға қатысу болып табылады. Үшінші таңда онлайн кредит, ол күнделікті болып жатқан тұрғындар өздері алданып қалып жатқан кезде. Төртіншіден тауарлық тапсырыстар және заманның талабына сай көптеген азаматтар қазір интернет жүйесінде сату және сатып алумен айналысуына байланысты. Бесіншіден ол адамдардың өздерінің қажеттілігіне байланысты қолма-қол ақшаға аудару, яғни обналичка дейміз ғой. Сол сияқты интернет алаяқтарының құрбанына түсіп қалады. Қазір таңда бізде именно интернет алаяқтықпен жасалған 14 тұлға ұсталынып отыр. Оның 5-еуі ол басқа өңірлердің тұрғындары болып та келеді. Яғни бізде Алматы облысы, Маңғыстау, Қызылорда, Алматы қалалары, Шымкент қалаларының тұрғындары интернет біздің жәбірленушілермен жәбірленушілер алданып қалуда. Бізде қазір таңда енді интернет алаяқтың алдын алу мақсатында біз жұмысты 2 бағытта жүргіземіз. Яғни біріншіден бұл халық арасында жаппай ақпараттық түсіндіру жұмыстарын қамтамасыз ету. Яғни түпкі мақсат біздің барлық өңірлердің тұрғындары интернет алаяқтың тәсілдері мен оның түрлері туралы хабардар білу. Екіншіден бағыт ол бізде әрбір қылмыстық іс шеңберінде жедел тергеу іс-шараларын толыққанды қамтамасыз ету. Бұл банктік транзакциялар, телефон арқылы келіссөздер және оларды талдау туралы мәліметтерді жинау, санкциялау алу. Сондай-ақ жеке тапсырмалар басқа өңірлерге, басқа облыстарға өзіміздің әріптестерімізге жолдау болып табылады. Енді қазір бағана жоғарыда айтып кеттім ғой, бізде интернет алаяқтың ең көп тарап жатқаны ол банк қызметкері, құқық қорғау қызметкерлері және ұялы байланыс оператор қызметкерлері ретінде жасалу. Бұл бізде өңірлерде азаматтардың, тұрғындардың көптеген шығындарға түсіп алданып қалу. Яғни банктен бірнеше банктерден бірнеше несиелер рәсімдеу болып табылады. Яғни бұл кезде енді тоқталатын кететін болсақ, бұл қалай жасалады? Банк және ұялы байланыс операторлары және құқық қорғау қызметкерлері. Біріншіден биылғы қазір бағана айтып кеткен сияқты ұялы байланыс операторы ретінде қоңырау шалып тұрғындарға сіздердің сим карталарыңыздың мерзімі тоқтап жатыр. Соны ұзартқыларыңыз келсе, қазір сізге 4 сандық код келеді дейді.
яғни жәбірленушілер яғни өзінің бұрыннан қолданып келеткен сим карталарын ұзарту мақсатында соған сену арқылы 4 код сандық айтып қояды, одан кейін артынша ұялы банк қызметкерлері қоңырау шалады. Яғни банк қызметкерлері қоңырау шалып, қазір сіздер алаяққа сіздер 4 сандық кодты айтып қойдыңыз, қазір сіздің атыңызға бірнеше банктерден несие рәсімдеп жатыр дейді. Соның сасқалақтағаннан азаматтар өздерінің ұялы телефонына қашықтықтан басқаратын бағдарламалар бар. Анидекс, Ростекс, Кенгуру деген сияқты. Ол үшінші тұлғаға ұялы телефонды толыққанды бағдандырылады. Яғни үшінші тұлға сіздің ұялы телефоныңызбен толық қолданып, ішіндегі керекті бағдарламалармен приложениялар кіріп, несиелер рәсімдеп біледі. Или болмаса жәбірленушілерді көндіреді. Сіз барыңыз, банкке барыңыз, несие рәсімдеңіз. Сендер әрқашанда тұрған менеджерге ешқашан айтпаңдар, что алаяқпен осылай несие рәсімдеп жатқан түпкі нәрсе айтпаңыз. Ол жерде де саттыңдар бар, ол жерде де айтып қояды. Сол сияқты барып несиені рәсімдеп алыңыздар дейді. Олар рәсімдегеннен кейін алған есеп шотты алдын ала дайындалған банкты шоттарға беріп қояды. Егер де оған сенбей жатса, егер біздің азаматтар уже құқық қорғау қызметкерлері ретінде қоңырау шалады. Қазір сізге хабарласты, сіз не үшін көмектеспей жатсыз, сізді алаяқтық бойынша жауапкершілікке тартамыз деп уже қорқыта бастайды. Не болмаса уже қазір бейне қоңыраумен қоңырау шалып, басқа мемлекеттің, егер интернет жүйесінде біздің ішкі істер министрлігі салған болатын, орыс ұлтты азамат или басқа нәсілді азамат біздің тұрғынға айқайлап, ақша қайда деп қорқыту арқылы уже адамдарды көндіре бастайды. Олар біріншіден әрқашанда шетел абонент номерінен қоңырау шалады. Яғни басқа мемлекеттің абонент номерлерімен WhatsApp жүйесі арқылы қоңырау шалып, WhatsApp жүйесі арқылы не болмаса подмен абонентских номеров деп қоямыз, абонент номерлерді ауыстыру құрылғылары арқылы қоңырау шалады. Сол себепті, егерде банк қызметкерлері, құқық қорғау қызметкерлері немесе ұялы байланыс оператор қызметкерлері қоңырау шалып жатса, біздің Жамбыл облысы тұрғындары бұларға сенбей, ұялы телефондарыңызды қоя салуыңыздарға шақырамын. Екіншіден, енді бұл күмәнді жобаларға қатысу, яғни фишинговый сайттар деп қоямыз біз. Яғни фишинговый сайт дегенде, мысалы біздің елбасымыздың сөйлеген сөздерін, Қазмұнайгаз, неше түрлі Каспий Профит, Каспий кезеттің бастықтарының сөйлегенде сіздер осындай жобаларға қатысатын болсаңыз, ақшаларыңызды ұлғайтып береміз, 5 мың теңге салсаңыз, 50 мың теңге ұтып алың деген сияқты біздің тұрғындар ақшаны ұлғайту мақсатында сондай жобаларға да түсіп қалып жатыр. Сол себепті ол жерде біздің халықтың тұрғындары фишинговый сайтқа кірген кезде өзінің анкеталық мәліметтерін қалдырады, социальный сеттің почтасын қалдырады, ұялы телефонын қалдырған кезде артынша оларға уже WhatsApp жүйесі арқылы жазады. Осылай мен мекеменің операторымын, сізге үйретем деп 5 мың салыңыз, ол 5 мың салғаннан кейін оған артынша екінші, үшінші, төртінші тұлғаның ақшаларын 10 мың теңге салып қояды. Сол сияқты бірнеше суммаға дейін, көптеген үлкен сомаға дейін ақшаларды салдырып қойып, артынша алаяқтың арбанына түседі. Сол себепті тоже біздің халық, Жамбыл облысының тұрғындары бұндай да сайттарға да сенбеу керек қажет. Үшіншіден, енді бізде күнделікті болып жатқан ол онлайн тауарлық заттарды сатып алу, сату. Бұл біздің заманауидің келе жатқан тағдыры. Себебі қазір таңда көптеген нәрселерді онлайн түрде сатып аламыз, не болмаса сатуға қоямыз. Сол себепті онда сатып алатын кезде алдын ала сол дүкеннің шындығына сену керек. Сондай дүкен бар ма? Ондай дүкенмен несінің описаниясын көру керек. Сол сенгеннен кейін не болмаса ұялы телефон арқылы байланысып, не болмаса WhatsApp жүйесі арқылы, бейне қоңырау арқылы хабарласып, сол сенгеннен кейін тауарларды сатып алуға болады. Қазір бізде жастар қалай ұялы телефон көбісі iPhone сатып аламыз арзан бағаға деп Instagram арқылы жүйесіне сатып алғанда да удаленный доступпен қашықтықтан QR код жібереді, сол QR кодты төлейді, артынша ұялы телефонда жоқ, не болмаса ақшада жоқ болады. Сол себепті біздің Жамбыл облысының тұрғындары қазір таңда интернет алаяқтың неше түрлері де шығып жатыр. Егер өздеріңіз біліп жатсаңыздар, қазір тағы да жаңа түрі шығып жатыр, оның WhatsApp жүйеге ссылкалар жіберу арқылы. Яғни сіздерге осындай ссылка жібереді, ссылкаға кіргеннен кейін
лайк басып жіберіңіздер, мен комментарий жазып жіберіңіз деген сияқты сол сайтқа кіргеннен кейін автоматически алаяқтар сіздің WhatsApp жүйелеріңізді WhatsApp вебке екінші ұялы телефонға не болмаса компьютерге салып алып сіздердің аттарыңыздан өздеріңіз контактта тұрған сақталған контакттеріңіздерден ақша сұрайды. Тағы да жаңадан қазір енді дамып жатқаны ол WhatsApp жүйесін ашып алып үлкен лауазымда отырған басқармаларда отырған азаматтардың атынан жазу, ақша сұрау, яғни өзінің қызметкерлерінен ақша сұрау болып табылады. Яғни әрбір басқарманың бастығы ретінде фото суретін қойып өзінің қызметкерлерінен ақша сұрайды. Қарызға ақша беріп тұршы, мен сізге ертең салып жіберемін дейді. Басқа WhatsApp жүйені. Ал бірақ біздің азаматтар өзінің бастығынан сұрамайды. Сіз не үшін сұрадыңыз ақшаны, не болмаса не үшін сұрап жатсыз, не үшін басқа номерден звондап жатсыз деп сұрамайды да, алады ақшаларды қолма-қол немен болса жіберген басқа есеп счеттарға салып жібереді. Сондай алаяқтың түрлері де дамып жатыр. Рахмет, назарларыңызға сұрақтар болып жатса қойсаңыздар болады. Баяндамаңызға рахмет, әріптестер. Қосымша сауалдарыңыз болса, мархабат. Микрофон аласыз. Жаңа сіз айттыңыз, 14 тұлға ұсталды биылғы жылда, биыл. Енді осы ұсталған тұлғалар кім екені жеке басы туралы мәліметтер бере аласыз? Кімдер ол? Ол туралы біз мәлімет бере алмаймыз, потому что әрбір азаматтың өзінің жеке құқықтары бар. Бұл қылмыстық істің 201 бабында сотқа дейін тергеп тексеру жасын жүргізу нелері бар, талаптары бар. Біз әрбір ұсталған адамның мысалы анкеталық мәліметін жариялай алмаймыз оны. Жоқ, анкеталық мәліметтер болған кезде Әділет департаментінің өткенде қызметкерлері тоже осы алаяқтық құрбандары бойынша бір дөңгелек үстел өткізді. Сол кезде айтқан етін бұрынғы банк қызметкерлері бұлар. Жоқ, ол банк қызметкерлері да болуы мүмкін, күдікті тұлғалар. Бірақ ол жерде ұсталынған тұлғалар қарапайым қазақтың балалары қазіргі таңда интернет алаяқты дамып келе жатқан сол арқылы жасап жатқан адамдар ғой. Біз олардың анкеталық мәліметін жарияламаймыз. Ол үшін сіздер біздің департаментке қағазбен шықсаңыздар, оны біз рұқсат сұраймыз, прокуратурадан рұқсат сұраймыз, анкеталық мәліметін жариялаймыз ба. Сол сияқты оны жарияламаймыз. Ол мәліметтерін айтамаймыз сіздерге, анкеталық тұлғалардың мәліметін. Ал егер осындай интернет алаяқтық құрбаны болғандар қай органға хабарласу керек және оларға қанша уақыттың ішінде көмек көрсетіледі? Біздің қазір тұрғындар көбісі хабарласқаннан кейін 2-3 күннен кейін хабарласады уже. Потому что ойланады, стресске түсіп қалады да хабарласа. Егер осындай жағдайларға түсіп жатса, дереу 102 операторына қоңырау шалып, өзінің тұрғылықты мекен-жайларына барып, мекен-жайларында орналасқан аудандық полиция бөлімдеріне барып арыздану керек. Егер дер кезде олар келіп бізге арызданса, біз банктың колл-центрлері бар, сол банк колл-центрлерге қоңырау шалып, ал жіберген счеттарды бұғаттауға біз талпынып, егер возможность болса, банктық счеттарды бұғаттаймыз біз. Ақша басқа счеттарға кеткен. Потому что себебі сіз айтып өткендей бағана егер дер кезінде келмесе, бұлар алаяқтар дер кезінде ақшаларды банктық счеттан счетқа лақтырып, артынша криптовалюталарға аудара бастайды. Соны алдын алу үшін олар тез арызданса, біздің полиция бөлімдеріне келіп, бізде уақыт болады счеттарды блокқа қоюға. Осы интернет алаяқтықтың құрбаны болған Жамбыл облысы тұрғындарының санын айта аласыз ба, нақты мәлімет? Айтып отырмын, қазір бізде енді интернет алаяқтықтың 66 қылмыс тіркелген, былай айтса 66 қылмыс. Официально сіздерге түскені, неофициально? Неофициально оны айта білмеймін. Айта алмайсыздар, өткен жылмен салыстырған кезінде көрсеткіш өсіп отыр ғой, Өткен көзге общий алаяқтық түсіп отыр, ал интернет алаяқтық тоже бірдей келе жатыр ғой. Қазір таңда біз енді ішкі істер министрлігі бізде қазір отдельно бөлек департамент ашайын деп жатыр. Администрация президентпен келісім арқылы, яғни біздің ішкі істер министрлігінде бөлек департамент ашылады. Яғни кейбір қылмысқа күрес департаменті ретінде бөлек департамент бөлініп, сол ішінде қазір Алматы қаласында, Қарағанды қалаларында біліктіліктерді үйретіп отыр. Сол білікті мамандардың арқасында бөлік департамент болып, кейбір қылмысты қазір күшке алып жатырмыз біз.
Тағы да бір сұрақ, Жамбыл облысының тұрғындарын осы алаяқтың құрбаны болмас үшін сіздердің тараптарыңыздан, мысалы бүгінгі брифингті біреу көреді, біреу көрмейді деген сияқты өзге қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Бізде енді дұрыс, бәрін бұл профилактикалық іс-шара ғой бізде. Халықты түсіндіру, халықтың сауаттылығын арттыру. Не только біздің қарапайым халықты жақсы маманы бар, білікті мамандарды алданып қалып жатыр. Сол үшін әрбір интернет алаяқтың түрлерін ескерту үшін біз учаскелік полиция инспекторлары, криминалдық полиция қызметкерлерімен әрбір халыққа біздің арнайы дайындаған Тараз қаласының әкімшілігімен былтыр біз 102.000-ге жуық жадынама шығарғанбыз, соларды тарату жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ол жерде жадынамада бізде именно интернет алаяқтың түрлері болып жатқан, олардан қалай басталатыны, қалай сақтану керектігін, жолын кесу туралы мәліметтер жасап қойғанбыз. Сонымен қатар біз қоғамдық автокөліктерде арнайы дайындаған жадынамаларды іліп қойғанбыз. Ескерту жұмыстарын күнделікті мекемелерде, мектептерде ескерту жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Рахмет жауабыңызға. Сұрағыңызға рахмет. Мағжан орынбасар, Жамбыл инфо ақпарат агенттігінен біздегі мәлімет бойынша есепті кезеңде 50 интернет алаяқтықтың дерегі тіркелген. Соның қаншауы ашылды, нәтиже бар ма? Бұл сіз 50 дерек, ол 4 айдың қорытындысы бойынша. Мен қазір айтып кеткенім, бұл 66, бұл қазіргі 13 мамырға дейін қалыптасқан жағдайға байланысты. Сол 50 интернет алаяқтықтың, бағана айтып кеттім, 14 дерегі аяқталып, сотқа жолданған. Ал тергеліп жатқан қылмыстық істер әлі бар бізде. Жауабыңызға рахмет, әріптестер. Әріптестер, қосымша сауалдарыңыз болмаса, баспасөз конференциясын тәмамдаймыз. Құрметті Шоқан мырза, алаңымызға келіп тақырып аясында толық ақпарат бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сіздерге рахмет. Халық осы, біздің Жамбыл облысының тұрғындары осы айтқандарды еске салып, интернет алаяқтың құрбаны болмауына шақырамыз. Әрбір нәрсеге алдын ала сасқалақтамай, саспай, орынды шешім қабылдауына шақырамын. Рахмет. Құрметті көрермен, тақырыпқа сай туындаған сауалдарыңыз болса, баспасөз Жамбыл облысы өңірлік коммуникациялар қызметі әлеуметтік желідегі парақшаларына немесе WhatsApp желісіне жолдасаңыздар болады. Аман сау болыңыздар.